Армысыздар, 24 кезет арнасында әдеттегіде жер бетінің табиғи байлығын баяндайтын агросектор жобасы. Біздің бағдарламадан сіздер елде өндірілетін тағамдардың сапасы мен жұмысы күн жарықтан басталатын ауыл еңбекшілердің тіршілігі жайында білетін боласыздар. Ендеше алдағы 5 минуттың ішінде көретіндеріңіз. Ұлт саулығы сүтке де байланысты. Мемлекет еліміздің сүт кластеріне қолда көрсетті. Егістік жұмыстары жақсы бастау алды. Алдағы маусым мол астыққа кенелмек. Ауылдықтарды мазалайтын сұрақтардың жауабы біздің әдеттегі айдарымызда. Қазақстандық ауылшаруашылық өндіріс мекемелеріне қандай қолдау керек? Және импорттық тауарларды отандық өнімдерге алмастырудың жолдары қандай? Бұл тақырыпты ауылшаруашылық министрлігі отандық сүт өндіретін кәсіпорын өкілдерімен талқылады. Ауылшаруашылық министрі Асылжан Мамытбеков алматылық фермерлермен кездесу барысында елдегі шикізат көздерінің мол екендігін айтты. Қазақстанда жыл сайын 5 миллионнан астам сүт өндіріледі. Олардың тек 40% ғана өңдеуге жіберіледі, яғни 2 миллион тонна. Елімізде сүт өнімдерін шамамен 200-ге жуық кәсіпорындар шығарады. Өндіріс орындарының жалпы қуаттылығы жылына 200 миллион тонна сүт алуға мүмкіндік береді. Олардың ішіндегі 25 қожалық ірі және орта кәсіпорындар категориясына жатады. Елімізде өндірілетін азық-түлік тауарларының 17%-ына отандық сүт өнімдері қолданылады. 2014 жылғы импорт 2013 жылмен салыстырғанда азайған. Ол тауарлардың қатарында сүт, қатты ірімшік, құрғақ сүт өнімдері бар. Мәселен, қатты ірімшік бойынша импорт көрсеткіші 30-40%-ға төмендеген. Құрғақ сүт 30%-ға жуық, қышқыл сүт өнімдері 16%-ға азайған. Бүгінгі күні отандық сауда орындарында әлі де импорттық сүт өнімдері кеңінен орын алуда. Аталмыш мәселені шешу үшін мемлекет бюджеттен 683 миллион теңге бөліп отыр. Бұл қаражат 2020 жылға дейін елімізде 212 сүт бекеттерін ашуға мүмкіндік жасайды. Мұндай пайдалы шаралар сатып алынатын шикізаттың сапасын артырып қана қоймай, алыс шалғайдағы фермерлердің тауарларын сатып алуға ыңғай туғызады, дейді ауыл шаруашылық министрлігі өкілдері. Уақытында егілген егіннің берер жемісі тау. Солтүстік өңірде көктемгі егін егу жұмыстары қызу дайындық жүріп жатса, оңтүстікте егіс жұмыстары ерте кезден басталып кетті. Жаздық дәнді дақыл аталмыш аймақтың 350 мың гектарына себіліп үлгерді. 2015 жылы жалпы көлемі 21,5 миллион гектарды құрайтын жерге астық дақылдары егілмек. Бидай өніміне 15 миллион гектары алқап бөлінеді. 2 миллион гектардан асатын егістік аумағы майлы дәнді дақылға арналған. Азықтық егінге 4 миллион гектар берілмек, 400 мың гектар жерге жеміс-жидек, бақша, картоп өнімдері егілетін болады. Синоптиктер мен агроғалымдардың пікірінше, жоспарларды жүзеге асыруға ештеңе кедергі етпеуі тиіс. Егістік жеріндегі былтырғы жауын мен қысқа аяздан қалған ылғалдылық мөлшері жеткілікті. Қазгидрометтің болжауынша, Павлодар, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарынан бөлек республиканың барлық өңірлерінде әдеттегі шамадан артық жауын болады деп күтілуде. Алдағы маусымда қанша тонна егістік жиналмақ? Сауда орындарынан қандай картопты сатып алған дұрыс? Және ауыл шаруашылығынсыз күн көре аламыз ба? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын аграрлық сауал айдарынан біле аласыздар. Өткен жылы қанша астық шығынға ұшырады? Негізі бас аяғы 14,7 миллион гектар жердің дәнді дақылы жиналды. Бұл 98% жиналатын көлемнен. Майлы дақылдар 2 миллион гектардан жиналды. Бұл 97%. Осымен бүгінгі айтарымыз тәмәм. Сіздермен бірге болған мен Жанат Оспанов және агросектор бағдарламасының тілшілері 24 кезет арнасында қайта жүздескенше.